Баршаларыңызға сәлем, сіздермен бірге мен Диана, менің арнама қош келдіңіздер. Менің арнама тіркеліп, лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бүгін өте мамықта жұмсақ булочкалар пісіреміз. Тестоның өзін қарасаңыздар өте әдемі үлкен болып көтеріледі. Ал бастайық. Достар, бастамас бұрын менің арнама тіркеліп жатқандарыңызға көп рахмет. 1000 подписчикке аз ғана қалды, соған көмектесіп тіркеліп кетіңіздер. Ал енді қамырын дайындаймыз. Ол үшін електен ұнымызды өткізіп аламыз. Жеке ыдысқа жылы сүт құйып, оның үстіне ашытқы қосып, және де қантымызды қосып, бір қасықтай тұз қосып, және де бір жұмыртқаны жарып саламыз. Барлығын жақсылап тұрып араластырамыз. Біздің жұмыртқамыз бен сүтіміз бөлме температурасында болуы керек. Сүтті сәл жылытып алсаңыздар болады. Ал енді осы жұмыртқалы сүтті массаны ұнымыздың үстіне құямыз, және де ең бірінші осы лопаткамен араластырып, кейін қолмен жақсылап тұрып қамыр илейміз. Ал енді осындай ағаш тақтайдың үстіне ұн сеуіп, қамырымызды салып, тағы бір жақсылап илеп аламыз. Және де осы видеода көрсетілгендей арасын ашып, біз кішкене бөлме температурасындағы сары майды жағып аламыз. Тағы да бір илейміз, және де бұл қамырдың бір фишкасы, оған 9% уксус құямыз. Жалпы уксус ол қамырды жұмсартады, өте мамықтай жұмсақ болады. Міндетті түрде қосып істеп көріңіздер. Уксусты көп қоспайсыздар, 1-2 шай қасық қосамыз. Видеода барлығы толықтай көрсетілген, қалай қосып араластыруы керек екені. Ал енді қамырымызды илеп болған соң, оны таза ыдысқа жан-жағына сұйық майды құйып, сұйық май қамырымыз осы ыдысқа жабысып қалмас үшін және де жақсы көтерілу үшін құйылады. Енді қамырымызды салып, бетін жақсылап тұрып жауып, 1 сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. Біздің қамырымыз 2 есе көтеріледі. Бір сағаттай уақыт өткен соң қамырымызды алып, бетін ашамыз. Көріп тұрғандарыңыздай қамырымыз 2 есе көтерілді, өте әдемі болып. Видеода көріңіздер. Маған осы момент ұнайды, өте әдемі көтерілген. Достар, маған тіркеліп, лайк басып, және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Осындай тесті дайындап көргендеріңіз болса, міндетті түрде бөлісіңіздер. Рахмет. Ал әрі қарай жалғастырайық. Енді қамырымызды видеода көрсетілгендей ашамыз, қолмен жаямыз. Және де ортасына бөлме температурасындағы сары майды салып, осы қамырдың үстіне жазамыз. Жағамыз. Осылай лопаткамен, немесе қасықпен, немесе қолмен де жаға беруге болады. Сары майымыз міндетті түрде бөлме температурасында кемінде 2 сағаттай болуы керек. Сонда өте жақсы жағылады. Ал енді қамырымызды видеода көрсетілгендей етіп жабамыз. Ортасына қарай. Және де қамырымызды 7 немесе 8 бөлікке осылай бөліп аламыз. Ал енді әр бөлікті көрсетілгендей ораймыз, спираль сияқты. Ортасында сары май жалғандықтан ортасы жабыспайды. Осы әр қайсысын орап шығамыз.
Енді булочкаларымызды духовканың табасына үстіне пергамент қағазын қосып, соның үстіне қоямыз. Және де бетін жауып 10 минуттай қойып қоямыз. Біздің булочкамыз кішкене көтерілуі керек. Он минуттай тұрған көтерілген булочкаларымыздың үстіне мұнда мен сары жұмыртқа мен сүтті араластырдым және де булочкалардың үстіне жақтым. Осының арқасында біздің булочкамыздың беті өте әдемі болып көрінеді. Және де қалауынша кунжут немесе макты қоссаңыздар болады. Мен екеуін де қостым. Бұл әсемдік беріп тұрады. Ал енді осы булочкаларымызды қызып тұрған пешке, духовкаға 180 градусқа 25-30 минуттай пісіріп аламыз. Міне біздің булочкаларымыз дайын болды. Көріп тұрғандарыңыздай өте үлкен болып шықты, жақсы көтерілген. Көріп тұрғандарыңыздай булочкамыз біздің өте жұп-жұмсақ болып шықты. Сіздерге ұнады деген сенімдемін. Міндетті түрде маған тіркеліп, лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар. 1000 подписчикке сәл қалды, сондықтан достар менің қолдап кетсеңіздер, алғысым шексіз болады. Баршаларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған мен Диана. Келесі видеоларда кездескенше сау саламатта болыңыздар.